Қайырлы таң, құрметті көрермен. Тікелей эфирді біз Алматы төрінен әрі қарай жалғаймыз. Баршаңызға қайырлы таң дейміз. Бүгін күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Бүгін 12 шілде бүкіл әлемдік фотографтар күні. Студиямыздың мейманы халықаралық спорт шараларынан фоторепортаж жасайды. Халық арасында тараған танымал суреттер өте көп. Шебер суретші Жеңіс Ысқақбай. Қош келдіңіз, Жеңіс мырза. Қайырлы таң. Жеңіс Ысқабай. Ысқабай. Иә. Көңіліңіз қалай? Керемет. Мына тура сіздің даусыңыздай. Ой, рахмет. Жеңіс мырза, бала күніңізден мүсін қашауға, қолөнерге жақын екеніңізді жақсы білеміз. Жалпы екеуі де енді бір-біріне жақын ғой. Бейнелеу өнеріне келеді. Фотография өнеріне қалай келдіңіз? Қалай қызығушылық оянды? Бұл әу баста мысалы бала кезде сурет салумен айналыссам, ол атамның арқасында, атам шебер болған. Көре-көре көсем боласың деген, енді көсем болмасақ та, бірақ соны үйрендік. Ал енді фотографияға мен 96 жылы, яғни 16 жасымда, жай ғана әлгі бір бассаң түсіре беретін кішкентай фотоаппараттар болды, содан басталды, яғни студенттік шақта келдім. Жақсы, қолөнерге келейік. Сіз әскерде жүрген кезде, әскерден сұранып кетіп, Азия дауысы музыкалық байқауының жеңімпазына өзіңіз жасаған ұлы мүсінін сыйға тартқаныңызды білеміз. Сол секілді жаныңызға жақын, бірден есіңізге түсе қалатын, өзіңізге ыстық мүсін бар ма? Одан басқа, ұлы мүсінінен басқа? Мен мына қызықты айтайын. Мысалы, әлгі әкешен қадырын балалы болғанды білесің дейді ма? Сол сияқты балалы болдық, сонда балаларыма ойыншық алып беремін, сындырып тастайды. Алып беремін, сындырып тастайды, я болмаса қауіпті. Содан кейін бір ойлана келе, мен өзім жасайыншы деп, мысалы ағаштан жылқы жасадым. Оның атын Жорғатай деп қойдым. Одан кейін тербелмелі тағы да бір ойыншық жасадым, оның атын Қуаныш-Қуаныш деп, яғни қысқаша Куа-Куа дедім де, одан кейін құрбақаның бейнесіне келтіріп, сондай ойыншық жасадым. Міне, бірден еске түсетін нәрсе осы, өйткені өзімнің төл туындым. Және пайдалы ойыншықтар десем болады. Тамаша, керемет өнер табысы деп ойлаймын. Балалар үшін өте маңызды. Ең басы қолдан шыққан қазақи біздің ұлттық кодымызға жақын ағаштан қашалып жасалатын мүсіндер. Сондай сіздің қол өнеріңіздің бірі менің жанымда тұр. Осыған тоқталатын болсақ, бұл? Бұл сандық. Яғни қыздың жасауына арналған сандық. Бұл сандықты Гүлназ әпкеміз тапсырыс берді осы Алматы қаласынан. Мінекі сәті түсіп, Талдықорған таңнан сіздерге алып келдім. Бірінші сіздерге өрістейін деп. Керемет, қазақи нақышта ең бірінші кезекте. Одан кейін заманауи түрде жасалған екен. Іші өте кең. Қыздың біраз заты, бұйымы сиятыны көрініп тұр. Рахмет, сият, иә. Жақсы. Менің енді, мұнан қараңыз, менің мамандығым техник архитектор біріншісі, одан кейінгісі ол сурет сабағының, яғни сурет және бейнелеу сабағының, сызу бейнелеу сабағының ұстазымын. Сол себепті маған мұна дүниелерді жасау оңайға тиеді, себебі жан жақта көріп жатырым, ала құла нәрсе, бірақ оның бәрін үйлестіре білу, оны көркемдеу және оны салмақты ету, ол енді менің мамандығыма тікелей қатысы бар. Сол себепті осындай сапалы заманауи үлгідегі туындылар шығады. Фотография мамандығына келейікші. Сіз енді айттыңыз ғой, қалай бұл өнерге келгеніңізді. Жалпы біздің елде осы фотограф мамандығына баулайтын, фотограф мамандарының дайындайтын оқу орындары негіз жоқтың қасы дейді. Қазіргі таңда қалай жағдай? Мен сіздерге бір сүйінші ақпаратпен бөлсейін. Осы бізде бір атақты фотографтардың бірі Оңғарбек Алхаров деген жігіт бар. Сол жігіттің үлесімен, одан кейін Асхан Абдырайым ағамның белсенді қатысуымен мына Жүргенов атындағы өнер академиясында және полиграфия колледжінде осы жылдан бастап фотограф мамандығы оқытыла бастайды. Мінекей. Тұңғыш рет Қазақстанда. Тамаша жаңалық. Сүйіншілеткеніңізге алғыс білдіреміз. Ары қарай қазақ фотография өнері одан сайын дамиын деп тұр ғой. Негізгі аспаптарыңызды, құралдарыңызды біздің студиямызға алып келген екенсіз. Осылар жайлы да айтсаңыз болады. Сіздің өміріңізде тарихқа түсініп тұр ғой. Иә. Енді бұған келетін болсақ, мынау мысалы дүрбісін алайық, мына көзін. Бұл алысқа арналған
мынау жақынға арналған. Енді бұның бұл мынау мысалы жаңа болса заманауи үлгідегі. Міне соңғы 1-2 жыл болды. Мынаған 10 жыл болған. Енді бұл маңызды емес. Ең бастысы түсіретін мынау адам. Яғни ойлау арқылы одан кейін көзбен көресің, оны сезінесің, содан кейін сәт. Сол сәтті ұстай білу керек. Ең маңыздысы. Бұның мына техниканың бар құпиясы сол. Яғни білімің болса, сен бай айтқанда алмайтын қамалың жоқ. Сіздің туындыларыңыз дәл қазір біздің экранымызда көрсетіліп жатыр. Қазір мен көрермен мұқият зер салып қараңыздар. Тамаша туындылар жаңағы айтып жатыр ғой, маңызды, құнды кездейсоқ сәттерді ең бастысы таспалай білу керек деп. Жалпы сіздердің басты жетістіктеріңіз сол сәтті кадрлар. Ал сол сәтті кадрларды біз қайдан көре аламыз? Әрине, осындай репортаждардан, одан бөлек фотокөрмелер өтіп тұрады. Иә. Қазақ фотографтарының фотокөрмелері біздің елде болсын, және шет елдерде қаншалықты жиі көрсетіледі? Енді дәл бүгінгі таңда тіпті көрменің де керегі жоқ. Бұл жерде жеке, былай айтқанда, жеке бренд ретінде біз енді бізді таниды ғой адам. Яғни халық. Әлеуметтік желі арқылы біз күнде көрме өткіземіз. Яғни өз туындыларымызды салып отырамыз. Ең үздік деген. Ал жеке өзім мысалы 4-5 көрме өткіздім. Оның бірі мына дәл осы алаңда өткен 2006 жылы. Одан кейін Мұқағали Мақатаевқа арнаған туындыларым болды. Ал енді республика бойынша бізде әр аймақтарда мысалы Таразда Алтынбек ағамыз, мына Түркістанда Нақып ағамыз деген сияқты сол кісілер ұйымдастырады. Яғни жергілікті фотографтар өздері ұсыныс жасап мемлекетке, яғни мемлекеттік ұйымдарға. Сондай фотофестивальдер өткізіп жатады. Ал енді осы жылдың тағы да бір сүйінші хабары десем болады. Ол бізде бір үздік фотограф бар. Яғни ұлттық нақыштағы дүниелер, яғни этно дүниелерді қазір бұйыртса, мына Ресейдің астанасы Санкт-Петербург қаласында 4 ай бойы өзінің жеке фотокөрмесін өткізеді. 4 ай бойы, ойлаңыздаршы. Ол 1840 адамның ішінен үздіктердің қатарынан шығып, осындай мәртебеге ие болды. Яғни оған мүмкіндік беріп, оған тіпті өздері сұрап, бізге қойыңызшы, арнайы сондай галерея бар мықты. Бірақ ол галереяның ерекшелігі бір жыл бойы дайындалады, сол көрме үшін ғана. Көрдіңіз ба? Яғни мінекей, Мақсат Шағырбайға деген құрметіміз ерекше, дәл қазіргі күні қазақтың атын шығарып жатыр. Мақсат мырза біздің мақтанышымыз, керемет жетістікке жеткен екен, тамаша. Негізі көптен бері мен бір ой мазалап жүр, Жеңіс мырза. Сіздің жұмысыңызға ол тікелей байланысты, яғни фотография өнеріне. Біз мысалға біреудің үйіне қонаққа барсақ, ол кісі кезінде ғой, кезінде деп айтайықшы, бізге бірден фотоальбомдарын ұсынатын. Біз соны қарайтынбыз, парақшалайтынбыз, ал біреу бізге қонаққа келсе, естелікке толы фотоальбомымызды біз береміз. Сөйтеміз де өткен шаққа саяхат жасаймыз, ностальгиялық сезімге ұшыраймыз. Ал қазір смартфондар пайда болды, сол фотолардың құндылығы кетіп бара жатқандай. Өйткені телефонға түсірген суреттерді біз соншалықты қарай бермейміз. Қалай ойлайсыз? Ол әрине, мен де мысалы ауылға барған сайын ескі суреттерді міндет түрде қарап шығам. Балалық кезге саяхат жасайсың ғой. Ал бүгінгі күні оны жоғалып кетті деп айтуға болмайды. Бірақ мынандай адамдар бар да, арнайы телефонға түссе де, біздің кәсіби мамандарға түссе де, суреттерін жинақтап, яғни мысалы сандық болса, мысалы сандыққа жинай беретін кісілер де болады. Көрдіңіз ба? Яғни ол үрдіс әлі жалғасын табуда. Және көп айтатыным, үлкен кісілерді суретке түсіріп алыңдаршы деймін. Кімге болса да айтам. Әке шешең бар ма? Суретке түсіріп ал. Тарих үшін, анау немере шөбере үшін. Фотолардың құндылығы жоғалып кетті деп ойламайсыз? Жоғалған жоқ. Аха. Жақсы. Әр адам сұлулықты өздігінше бағамдайды. Ал Жеңіс мырза фотограф ретінде сіз үшін сұлу кадр ол қандай? Ол жерде ой болу керек. Ол жерде әсемдік болу. Мысалы, адам көрген кезде бір минут, кем дегенде бір минутқа тоқтап қалу керек. Яғни әсер сыйлаушы болу керек. Я болмаса, бұл көрдіңіз бе, бұл фотография бағытқа бөлінеді. Мысалы, мен жақсы көретін ол портрет, ол табиғат, ол спорт. Көрдіңіз бе, осы тақырып, ал тақырып қандай көп. Мысалы, мына біреу кішкентай өсіп тұрған жеміс болса, осының үстіне қонған 1-2 миллиметрлік қоңыздың өзін түсіретін макро бағыт бар. Көрдіңіз бе? Я болмаса, ғарыштық әлемді түсіретін
тағы бір бағыт бар. Яғни бұл бағыттарына байланысты. Сондықтан әркімнің өзінің сүйіспеншілігіне байланысты. Мен мысалы кейбір нәрсені түсіре алмауым мүмкін. Мысалы мынау кафе ресторандарға арналған менюларды деп айтамын, мысалға айтайын. Сол сияқты да, ол да өзіндік бір бағыты бар. Сол сияқты менің сүйіп ерекше жұмыс жасайтыным ол адам бейнесі. Адам бейнесі. Иә. Ал енді ол адам бейнесі мына спортта толық ашылады. Жақсы. Кинолардан көріп жатамыз. Немесе мұражайға барған кезде адамдар сол әлемге белгілі суретшілердің, фотографтардың шимай шатпағына немесе фотоларына қарап, үңіліп қарап тұрады. Демек сол жалпы айтқан кезде фотоның берер бір мәні болу керек қой, солай емес пе? Yeah. Айтар болу керек. Ең алдымен фотографияны тарих деп алу керек. Яғни мың сөзден гөрі бір сурет артық бекер айтпаған. Сіз үшін маңыздысы адам бейнесі деп айтып жатсыз ғой, біз оны жақсы білеміз. Себебі сіз студент кезіңізде сұлу аруларды таспалағанды фотоға түсіргенді жақсы көретін едіңіз. Әрине. Ал қазір жаныңызға не жақын? Мен сол бағана студенттік шаққа оралайын. Менің аш жүрген кездерімнің бірі сол студенттік шақ. Себебі ауылдан маған қаржы береді, мынау саған бір аптаға жетеді деп. Сонда менің оның тең жартысы бағанағы пленканы алу, оны бағанағы суретін шығару, одан кейін тегін тарату болатын. Мінекей осындай қызық өтті. Және одан кейін мысалы Алматы ақшамында жұмыс жасағанда үш қыз болды, үш бойдақ қыз. Сонда бәріне сурет таратам, тағы қазір осыны бір төрт шумақпен айта кетейін. Сурет беріп алдайды, алма беріп арбайды, жегіс деген жігітке үйленбесе болмайды дейтін әлгі бойдақ қыздар. Жақсы. Мына нелеріңізді сіздің жүктеген немесе пост қып салған әрбір суреттеріңіздің астында қысқаша сол суретті ашатын қысқаша мақала деп айтуға келетін жазбаларыңызды байқаймыз да. Соған қарағанда меніңше Жеңіс мырза сіздің жазушылық қырыңызда бар секілді. Енді мен енді өзімді сондай бір сауатты адаммын деп есептемеймін. Кітапты да енді сондай тегі бастайын да бір жартысына келген кезде бір уақыт болмай кетеді. Жазушылық ол мына журналистика саласында, яғни әріптестердің арқасында, жазушы, тілші, өзіңіздей азаматтардың арқасында менің тілдік қорым әлдеқайда жетілген болар. Және керек кезде мен сұрайым, қалай ойлайсыз, мынаны тексеріп беріңізші деп. Өйткені халыққа біз әрбір мысалы салған дүниемізге біз жауаптымыз. Және ол бізде мынау қазір мынау былай айтқанда журналистердің өзінде де былай көшеде сөйлескенің басқа, эфирде басқа. Яғни мынау шала сөйлеу. Ішіне небір алағыла иттер кіріп кетеді дейінші. Сондықтан мен ойымша халықты сыйласаң, сен барынша сапалы мазмұнды ақпарат беруің керек. Түсінікті. Жеңіс мырза, таңертеңгісін уақытыңызды бөліп біздің эфирімізге келгеніңізге, жалпы мына фотография саласы бойынша қолөнер жайлы біраз мағлұмат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Сіздің өнеріңізбен де халық бұған дейін де біледі ғой, бүгін де жақынырақ танысты деген ойдамыз. Таңғы тілегіңізді елімізге жолдасаңыз болады дәл қазір. Қадірлі ағайын, суретке түсуді ұмытпаңыздар. Сурет өнерінен біз қазір енді ән өнеріне қарай ойысамыз. Құрметті көрермен, бірер сәттен соң эфирге қайта ораламыз. Ал қазір Әділет жауғашардың тамаша туындысын бәріміз бірге тамашалайық.